Иранда елдің жоғарғы көшбасшысы Айатолла Әли Хаменейді жерлеу рәсімі аяқталды. Ол Мешхед қаласындағы кесенеге жерленді. Бірнеше күнге созылған іс-шараға мыңдаған адам қатысты. Рәсімді Хаменейдің үлкен ұлы Мустафа Хосейни Хаменей басқарды. Жаназаға рухани көшбасшының өзге ұлдары мен оның кеңсесінің басшысы Мухаммед Мухаммади Гольпае Гани де қатысты. Айта кетейік, Айатолла Әли Хаменеймен ресми қоштасу араға 4 ай салған соң өткізіліп отыр. Ол 28 ақпанда ақш пен Израильдің әуе соққылары кезінде қаза болды. Қытайдың шығысындағы аяқ киім фабрикасы өртеніп, 28 адам ажал құшты. Синьхуа агенттігінің хабарлауынша, тілсіз жау Фуцзянь провинциясында тұтанған. Қызыл жалын көп қабатты ғимаратқа тез таралып, жұмысшылар шатырға қамалып қалыпты. Өрт кезінде ғимаратта 239 адам болған. Олардың барлығын сыртқа шығарып алу мүмкін болмады. Белгілісі, аяқ киім жасауда қолданылатын тез жанатын материалдар мен желімнің кесірінен лаулаған от тез жайылған. Қазір оқиға орнында 180 өрт сөндіруші мен құтқарушы жұмыс істеп жатыр. 35 техника тартылған. Мемлекет басшысы Си Цзиньпин тілсіз жаудың себебін тез арада анықтап, кінәлілерді жауапқа тартуды тапсырды. Қазірдің өзінде кәсіпорын басшылары мен бірнеше қызметкер қамауға алынды. Біріккен ұлттар ұйымы Венесуэлада жер сілкінісінен зардап шеккен 1 миллионнан астам адамға жарты жыл гуманитарлық көмек көрсетеді. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық мәселелерді үйлестіру бойынша өкілі Том Флетчер мәлімдеді. Қазірге дейін ұйым $300 миллион астам қаржы бөліп, шамамен 40 мың адам азық-түлікпен қамтамасыз етілген. Соңғы мәлімет бойынша Венесуэлада жойқын жер сілкінісінен 3889 адам көз жұмып, 17 мыңға жуық тұрғын жараланды. Ал Дағыстанның оңтүстігін су басып жатыр. Нөсер жаңбырдан соң лай көшкіні жүрген жолдар жабылып, 60 елді мекенде көлік қатынасы үзілді. Тағы 62 ауылда 36 мың тұрғын электр жарығынсыз отыр. Бұл туралы Ресейдің төтенше жағдай министрлігі хабарлады. Уллу Чай өзеніндегі су деңгейі күрт көтеріліп, жақын маңдағы бөгет толығымен бұзылған. Билік табиғи апат аумағындағы халықты қауіпсіз жаққа шұғыл көшіріп жатыр. Үкімет тасқын салдарымен күреске 4,4 миллиард рубль бөлді. Испанияның оңтүстігіндегі Альмерия провинциясында орман өрті өршіп тұр. Апаттан 11 адам мерт болған. Тілсіз жауды ауыздықтау үшін 153 құтқарушы мен авиация жұмылдырылды. Ал елдің Валенсия өңірінде орман өртінің алдын алу шаралары күшейтіліп жатыр. Төтенше жағдай қызметінің мамандары алқаптарға су шашып, топырақты ылғалдандыруға кірісті. Бұл орман ішіндегі температураны төмендетіп, өрттің тез таралуына жол бермеуге көмектеседі. Синоптиктер аптап ыстыққа байланысты өңірде қауіптің қызғылт сары деңгейін жариялады. Қазір Валенсияда ауа температурасы 41 градусқа дейін жеткен. Солтүстік Корея ядролық әлеуетін күшейтуге кірісті. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Тиісті шешім Еңбек партиясы орталық әскери комитетінің Ким Чен Ын төрағалық еткен отырысында қабылданды. Ел басшысы қуатты әскер ғана мемлекеттің қауіпсіздігі мен тұрақтылығына кепіл бола алады деп мәлімдеді. Жиында әскери инфрақұрылымды одан әрі дамыту және қару-жарақ қорын ұлғайту мәселесі де қаралды. Әзірге бұл жоспарлардың қашан жүзеге асырылатыны беймәлім. Австралия Үндістанға бейбіт атомды дамыту үшін уран жеткізе бастады. Шикізат саудасы бойынша келісімге екі елдің премьер-министрлері Нарендра Моди мен Энтони Альбанезе қол қойды. Нью-Дели атом энергиясын өндіру қуатын 10 есе арттырып, 2047 жылға қарай көрсеткішті 100 гигаваттқа жеткізуді жоспарлап отыр. Ал Канберра өз кезегінде экспорт бағыттарын түрлендіріп, ең ірі сауда серіктесі Қытайға тәуелділікті төмендетуге ниетті. Айта кетейік, Австралия уран қоры бойынша әлемде 4-ші орын алады. 1-ші орында Қазақстан тұр. Франция Сирияға 23 құнды жәдігерін қайтарды. Олар Еуропа елінде 15 жыл сақталған. Associated Press агенттігінің хабарлауынша, тарихи мұраны қайтару Франция президенті Эммануэль Макронның Шамға сапары кезінде жүзеге асты. Макрон аларды өз ұшағымен ала келген. Артефактар Сирияның ұлттық мұражайына табысталды.
Құнды коллекция құрамында римдік қол бұйымдар, Византия мен ислам мәдениетіне тиесілі заттар, сонымен қатар бір кездері Умайя әулетінің мешітін безендірген мозаикалар бар. Негізі бұл экспонаттар 2011 жылы Париждегі Араб әлемі институтына көрмеге апарылған болатын. Бірақ сол кезде азаматтық соғыс басталып, екі елдің дипломатиялық қарым-қатынасы үзіліп, жәдігерлер Францияда қалып қойған. Менде бар ақпарат осы, амандықта жүздескенше.